Күннен тәртіпті оқыды, жұмыс жасады. Бұрын жасады ма сондай затты? Бұл деген кілең даладағы ОМОНдарды талқанын шығарып, сабап, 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 өлтіріп әкелген, алып кеткен. Ешқандай жазығы жоқ. Бір күн, 15 күні бастық болып назначение незаконный. Бұйрықпен таныстырмаған, инструктаж өткізілмеген ол бала, мына сотталушыменен. А соған енді бір күн бастық болған адам соттаған көрдің бе осындай сот тарихында, соттың практикасында? Дұрыс емес, дұрыс емес. Бәрі дұрыс емес бұл. Горотделдің бастықтарының бәрі босатылып, жұмыстан босатылып шығып кеткен. Солар не үшін шығып кетеді? А солар неге соттамайды? ДВД-ның бастығы, жаңағы прокуратураның бастығы, сол өзеннің прокурорының адамдары қайда сонда, қайда жүреді? Ең үлкен бастығы кім бұйрық берген? Сол қайда жауап бермей ма? Аяқта ең кішкентай шенді адам деген айналаңда қорғап. Жұмыстан шығып кеткен дейді совсем. ДВД үлкен бастық. Бәрі жұмыстарынан шығып қашып-қашып кетті. Қашып-қашып кетті олар деген. Айналаңда біреуін орысша айтқанда крайний қылып тастады.